Android телефондарына Pinduoduo қосымшасын қалай жазамыз? Ол үшін ең алдымен Play Marketке кіреміз. Play Marketке кіргеннен кейін сіздерде жоғары жақта өзіңіздің аккаунтыңыз тұрады. Осы аккаунтқа кіру қажет. Кіргеннен кейін сізде осындай парақша ашылады. Осының ішінде Play Защита деген батырманы басуымыз қажет. Play Защита деген батырманы басқаннан кейін жоғары жақта мына «Настройки» батырмасын басамыз. «Настройки» батырмасын басқаннан кейін сіздерде защита шығады. Осы екі защитаны өшіруіміз қажет. Міне, өшірдік. Енді біздің арнайы сіздерге берген, Инстаграмда берген QR арқылы сканерлеп, Pinduoduo қосымшасын жазып аласыздар. Бізге ол QR-ды Pinduoduoның өзі берген. Бұны бізге Pinduoduoның өзі арнайы берген. Яғни соңғы версиясын жазуға да қолдануға болады немесе өшіп қалған кезде осы QR арқылы қолданып сканерлей аласыздар. Қазір сканерлейік. Осы QR-ды өзіңіздің телефоныңыз арқылы сканерлейсіз. Сканерлегенде осындай парақша ашылады. «Перейти на сайт» батырмасын басамыз. Міне, сайтқа өтіп жатыр. Осы жерде файлды скачать етіп алуымыз керек, өзімізге жүктеп алуымыз қажет. «Иә» деп басамыз. Қазір файлымыз жүктелуде. Міне, файлды ашамыз. Міне, соңғы жүктелген файл. Енді бұл жерде «Pinduoduo қосымшасын жүктеп алу» деген батырманы басамыз. Міне, бастық. Pinduoduo қосымшасы жүктелуде. «Открыть» батырмасын басамыз. Міне, Pinduoduo қосымшасы ашылуда, жүктелді. Енді ары қарай сіз өзіңіздің байланыс номеріңіз арқылы бұған кіруіңіз қажет. Міне, жоғарыда көрсетілген көк батырманы басып, ішіне кіреміз. Кірген кезде бізде Pinduoduoның негізгі беті ашылады. Енді осы кезде өзіңіздің жеке кабинетіңізге өтуіңіз керек. Мына астындағы жеке кабинетке өтесіз. Жеке кабинетке өткеннен кейін осындай парақша шығады. Осы кезде жоғарыда X батырмасы бар. Осы X батырмасын басамыз. X батырмасын басқаннан кейін осындай парақша ашылады. Байқасаңыздар, жоғары жақта телефонның суреті тұрады. Осыған кіріп, өзіңіздің байланыс номеріңіз арқылы жазыласыздар. Міне, мына жерде ең алдымен өзіңіздің мемлекетіңізді таңдауыңыз қажет. Біздікі H әрпінен басталады. Таңдадық. +7 деп тұр. Міне, ары қарай өзіңіздің байланыс номеріңізді жазасыз. Жаздық. Енді осы жазған байланыс номеріңізге код келеді, соны күтеміз. Код келді, міне, жазудамыз. Міне, Pinduoduoның негізгі страницасына кірдік. Телефон номеріміз көрсетіліп тұр. Басты бетке өтейікші. Басты бетке өткен кезде, міне, барлық тауарлардың барлығы көрсетіліп тұр, дұрыс істеп тұр. Дәл осылай біз көрсеткендей өздеріңізге жүктеп алыңыздар.